Всем, да, Стар, всем привет! Продолжается моя реакция на Suiki Majisoris. 12 серия сейчас у нас пойдет. Разворачиваем. Давай скорее. Кстати, да, видела, что скоро будет какой-то очередной новый сезон Бертоксана. Очень жду, потому что я уже к ним ко всем привыкла. Для меня уже не просто персонажи, как члены семьи. Раз, два, три. Все еще бежит, плачет. Сейчас еще кто-нибудь в подворотне, блин, нападет на нее. Надеюсь, что нет. Ну, вроде людей много, не должно. Накрылась. А, прибежала. Что за сенмунда? Ну, чем маленьким. Широкие плечи, господи. Да, уже обними ее. Хватит издеваться над ребенком. Жаман. Дарлы жаман. Не волнуй меня. А ты пишешь, ма? Маратин, який у нас кишка стала отрываться. Ревнует сразу, бросил я руку. Сосновон от Атанаса келді. Олар қандай жаман адамдар. Қаншама ауыр сөздерді айтып тастады. Маған бишара дейді. Олай айтуға болмайды ғой, Ильяс. Марач. Мен деген жоқ. Не дейді ол? Өз атанасынан баса алмайды. Неге үндемейсің? Что он должен сказать? Он тебя ревнует, что он должен сказать? Шымды, Оксана. Едерімді білмей тұр. Жұлдыз. Сен маған ренжімеш. Менің үйдегілерім келіп еді, солар күтіп отыр. Кездесу керек. Не ма? Қара бер. Қаласаң, мен сені шығарып салайын. Жоқ, рахмет. Ну, конечно, мог бы поддержать я в такой ситуации. Ну, она тоже, интересно, с мужиком другим встречалась и прибежала к нему плакаться. Он что должен чувствовать при этом? Ну, если бы он, конечно, и сказал, было бы другой вопрос. Она бы к нему точно не побежала. Сали. В такой ситуации. Жұлдыз, Жұлдыз, тоқташы енді. Сөйлесекші. Кешегі мама, папамның... Ол туралы сөйлескен келмейді. Жұлдыз! Тут хоть молодец, гордость проявила. Да, Светань. Тоже салатику захотелось. Все такие в шоке. Побегать за ней. Да ладно, что с тобой? Марат, ты что? Господи. И такой вид у меня сама, блин, кинулась к нему и тут же такая.
Кешир мини, прости меня. Түнде жалғыз жүрме. Жақсылап тамақтанып, демалып, жылы киініп жүр. Қызың жат. Хорошо, мам. Ой, ай, күлепай, ойын демаңыз. Мен оның жанындамын. Ай, Ильяс, қасында қандай күшті қыз жүр. Сіз еще мама будет вроде в домах отношений. Осындай келінім болса ғой. Как без намеков просто. Уйвай, қайның тақ жақтасы жалғыз тұр ғой. Мама, Даник, онда жеткен соң бірден хабарласыңыздар. Шарима? Менде желание жоқ. Мама өз хабарласып. Эй, тұрсын. Айтқан неге тұрмайсыз? Ай, балапан. Мам, келіңіз. Жақсы жан. Сау болыңыз. Ал, жолдарыңыз болсын. Сау болыңыз, сау болыңыз. Сау болыңыз. Господи, мальчики такие мальчики просто. Козы такой смешной. Господи, она такая маленькая, крохотная. Жмется к нему просто как ребеночек. Я понимаю, что он высокий, конечно. Ой, песик маленький, вернулся в кадр. Не керек өз саған? Ильяс? Ұңғайсы уақыт әліп қалдың ба? Жоқ, жоқ, кір. Йо, Шарик! Бергел, бергел, бергел. Ол күшіп қой. Ой, ма Шарик деп ана. Біз дұрда жаңатын шығасыз. Қалайсыз я? Мен сағындың ба? Өсіп кетті я? Е, өсіп кетті. Айташы міне, екеміздің ең сүйікті пиццамызды алып келдім. Неге? Ал? Ал, істе. Такой, я тоже хочу ползать там. Қалай кенде? Күшті. Өткен жолы екеміз түкте сөйлі салмады. А мне. Сейчас будет попрошайничать. Колбаску чуял. Они, наверное, сам кыдут. Ну, хоть помирились. Марат, не дадут. Наконец-то, а то уж. Не ждала. Люзничай, кешрим сразу же. А сын вам кешрим? Куримс. Өзің қалайсың? Алия қалай? Нормаль. Ол оқуда, мен сол кафеде ұсақ түйек. Жақсы бар ма? Жақсы болса болды. Екеуміз іздегенімізді таптық. Да, конечно. То, что искали. То, что искали ли? Солай шығар. Ертең не істейсің? Ертең жұмыс. Дүйсенбі жұмыс күні емес пе? Иә. Сол сенің хал жағдайыңды білейін дегенмін. Жарайды онда. Қайта берейін. Оныңсың кеште болып кетті. Сколько молчать-то будешь? Уйдет девка от тебя. Сен көргенін қуанышты. Иә, мен де. Ал. А сам кайф словил, только обнял ее. Ох уж эта недосказанность. Жұлдыз, сәлем. Кешірші, бәріне мен кінәлім. Не үшін? Мен енді Аделияны бақыламадым. Барлығы менің кесірімнен болды. Попала между двух огней. Мен өзімді кінәлім болды, менің қателігім. Бәріне өзім бақылауым керек еді. Зато мен Гүлнара қасымның алдында қалай ақталу керек екенін ойлап таптым. Қалайсың да?
Сәлем, қыздар. Сәлем. Саған өзіне жаңа жоба алып тау керек. Мен саған көмектесем. Ақылды өзі. Жүрін дәуі бастырайық. Қазір. Ого-го-го. Так и знала, что она упадет. Лови уже! Ищи, тушь, ищи. Тушь, давай, выжим стыдно. Выжим стыдно? Я тебе шчат. Выжим стыдно, деген айын жоқ. Тушь, дедім. Кәді сен бір жерін сындырасын мұна тұрғымын. Сосын кафеде біз не істейміз? Әкел. Рыцарсың ғой? Прям. Жоқ. Мен жай ғана. Как раз сырел та сразу. Бәрі бір-біріне көмектеседі. Мен саған сүрт берем. Ал сен? Полчу. Барет. Ос. Полчу керек осы. Марат, не стерпись. Жұлыс. Совсем что ли? Семейме, сөйлеспесем, мен сегірім қазір. Жынысың ба, түз дес. Детский сад, ясельная группа просто. Знаешь, болды, Марат. Что, совсем что ли? Мен же сөйлес, айтсе сегірім. С головой не дружишь. Жынай, жынай, сөйлесем, тек түзші. Выписывается вообще. Жұлыс, кешірші мен. Чем ты ошибался? Что, у тебя родители не принимают ее? Слушай, сей көру керек па? Мен түнімен ұйықтай алмаймын. Тамақ та іше алмаймын. Тек сені ойлай берем. Маған сенен басқа ешкім керек емес. Марат, тоқташ. Мен сені сүйемін. Сен мені кешіресің бе? Кешіремін. Как это комментировать? Не знаю. Ильяс? Сәлем. Сәлем. Не қарап жатсың? Бүгін қыдыратын жер ма? Бүгін? Менің кафеде әлі шаруаларым біткен жоқ. Солай ғой, Мика, иә? Сізге әлі қандай нелер алу керек, тауарлар? Ильяс! Бүгін де жұмыс, ертең де жұмыс, кеше де жұмыс болды. Мама кетпегелі бері. Маған көңіл аудармайтын болдың ғой. Әлия, енді ренжімеш. Бізге кафенің арендасын төлеу үшін... Он тебе и раньше-то не особо внимание уделял, Кая, просто... Ұрлықшы официант ұрлай айтын ба? Миллион рет айтты. Мен 24 сағат жұмыс жасамайтын шығарсын енді. Сонда мен не істеймін? Күтенде жүремін. Жарайды. Жүр, қыдырамыз. Да? Да. Кеттік. Шашаған жоқсың ба? Жоқ, мен құдыруды жақсы көрем ғой. Қарлығаш? А сейчас не встретиться. Да. Киноға барған. Будет неловкая ситуация. А қарлығашқа не жоқ? Ол мен жан досым. Енді әкеме ұрсып қалғаннан кейін күнде ресторанын тамаша алмаймыз. Сен ол кісімен сөйлесіп көрсеңші, ол түсінеді ғой. Олар өте ұрсық адамдар. Анам екеуі мен айтқан тыңдағылар. По-любому даже не разговаривал с ними. Сосын маған кино біткен. Он вообще папе, по-моему, слово вставить не может. Мой арт, она у меня у деп другой. А маған зачем он? Не затыкается, просто говорит и говорит. Жоқ, тек сен үшін емес. Басқа да әңгімелер бар. Мысалы, әкеме менің жұмысым ұнамайды. Бірақ отбасының қолдауынсыз қиын болады ғой. Иә, білем. Бірақ мен де сен барсың ғой. Солай емес па? Үм? Подругалар олай істемейді сен. Мен вообще не знаю. Бәріне звондап, ой, бірге барайық деп солай шығам. Аха. Жүр, мұнда барайық.
Ильяс? Салим. Как неловко. Салим. Салим, вы с кизи сведа хоть кафе де? А, я. Колес? А, мен Алия. Куаншын, Марат. Я, мен де. Біз сол Ильяс екеміз қыдырып жүрміз. Ауырай өте тамаша. Иә? Мүмкін бірге қыдырамыз? Жоқ. Жоқ. Біздің басқа шаруаларымыз бар еді ғой. Кино бармаймыз ба? Иә? Иә, біз де асығыспыз. Ренжімеңдер иә. А, кетіп бе, Марат? Пока. Сау болыңдар. Ай, как неловко, какая ситуация. Сейчас заигрывать с ней. Курсулка какая-то где? Курточка для этого подготовила специально. Куртка мне нужна, чтобы подмеки, да? Давай, давай. Холодный какая-то где? Джентльмен. Сенчика сразу стесняшка. А у меня... Ал сен чимкенскисин. Білем. Я. Біз өлмейміз ғой. Я. Ника, не ғой? Ал. Скоро күз. Я. Сосын қыз. Такой начало разговора просто. Ты там чайник скипел надо. Не ғой? Сделал себе чай с мятой. Ертең екеуміз қыдырып жүріп қайтайық. Жарайды. Келістің ба? Көсегөсегөсің наша айтпешіл. Күтпеген жауап болды. Онда ертеңге дейін? Я. Пока. Ка. Давай. Давай. Проводил бы уж девушку тогда до дома. Чего у вас не? Саған да. И стоят там же. Я. Мика не го? Ау. Чинцов куда ты ногу пойсун га я? Чарет. Дурашка. Дякс, давай, пока. Пока. Я никогда с девушками не общался. Такие оба друг друга написать не могут ничего. Мен саған, мен сағынды, сені сағындым. Привет. Ал қалай, менше бұл ең керемет идея. Сен келесің. Енді Гүлнара қасымның ауа көрсетіп тұрғанын алды. Өте мәлім сәт. Гүлнара қасымына сәлеметсіз бе? Біз той туралы жоба жасап көрсек қалай? Той туралы? Иә. Байқасаңыз, алдыңғы жобада махаббат туралы оқиғалар көрермендерге қатты ұнады. Негізгі аудиториямыз қыздар болды, ал той қыздардың өміріндегі ең басты оқиғасы емес па? Иә. Барлық қыз тұрмысқа шыққысы келеді. Иә. Біз бір кейіпкерді алып, онымен тойына дайындаламыз. Кеңестер, лайфхактар береміз. Біраз психология, біраз жарнама. Несі бар? Жасап көріңдер. Менің ойымша өте қызықты болатын сияқты. Презентациясын дайындап көрсетіңдер. Иә. Көп созбаңдар. Рахмет. Так радуюсь за них, как будто сама делаю. Мен келе алмайтын болдым. Опять решили напомнить, что все у нее плохо. Чтобы мы не относились к ней совсем ужасно, что неоднозначный персонаж. Саль, шданыши, пожалуйста. Хай больница кем лес па? Мам, если б тұрс ба, мен сізге, дәрілеріңізге бәрін ақшасын жіберіп берем. Сіз сәл ғана шданыши. Қалай босатады мен келем, мам.
мен сізді жақсы көремін, мама. Гүлнара Касымовна, мен жұмысымды жақсы қарап жүрмін. Тем более проект сізге ұнады. Аделя, ол туралы әңгіме қозғап керек жоқ. Зарплатаң жап жақсы. Енді үстіне ақша қосуды сұрағаның енді орынсыз. Хотя бы бір апта демалыс беріңізші. Мен мамам ауырып жатыр. Аделя, бәрін жақсы түсінем. Бірақ сен жұмыс істеп жүргеніңе бірнеше ай ғана болды. Біріншіден, екіншіден дәл қазір мен сенің орныңа басқа адам таба алмаймын. Болды. Әңгіме бітті. Лайкишка такая, милашка. Что такое? О, господи. Менен да дейін болып кетсің, сен кәдімгі. Красивее меня, как стал. Была красивее тебя. Но өзің сияқты гүл. Рахмет. Сомнительный комплимент, красивее меня. Шар сияқты, шар. Сағысы, мына Мишка. Иә, мына мен сияқты қонжық саған. Сейчас жұмыс қалай? Как работа? Вместе работать на одном и том же месте. Өзіңде қалай? Жақсы, жақсы. Тамақ ішеміз? Шек. Бұл лағыман. Да. Шүкір, сен жаңа не дедің? Лағыман? Жоқ, оның алдында не дедің? Дауыз мүлдеміз бе? Жоқ, ол найнти оның әні ғой. Қой, найнти оның әні ғой. Да ладно, это не есть. Найнти оның әні. Мен бұны Қазақ радиосынан тыңдадым. Енді Найнти Уанда Қазақстанның әртісі шығар. Олардың әні емес деймін мен. Сен соңынан тыңдасай. Ағайшы. Айналайын, айналайын. Басқа ән айттың ғой саған. Жарайды, сенікі дұрыс. Онда тамақ жейміз ғой. Кокон, это из той когорты людей, которые не любят Найнти Уан. Точнее, завидуют их популярности, назовем это так. Мына жер саған ұнап отыр ма? Иә, бірақ біз кафеге бармаймыз деп едік қой. Кейбір жағдайлар үшін мына жер өте қолайлы. Ой. Жұлдыз. Температура бір немножко спала. Иә, не жайында. Екеуміз бір бірімізді бұрыннан білеміз. Че, предложение хочешь сделать? Сен де маған ұнайсың. Екеуміздің үйленуімізге қалай қарайсың? Қалай қарайсың? Нежданчик. Резкий, как пуля дерзкий. Сам, по-моему, еще не уверен, нравится ли она ему. О, финал следующий. О, неужели я наконец-то до конца досмотрю? А то я думала, что там больше серий. Так, ну все, сейчас я быстренько скачаю эту серию, налью себе чаечку, потому что комментировать долго не могу, у меня уже все засохло. Так, наконец-то загрузилась моя реакция на Эйсов, пошла с ее закидывать. Всем пока!